Саламатсыздар ма? Көкірегі ояу, көзі ашық, жанашыр көрермен. Қайттан менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге тағы да бір бейне жазба ретінде бір мәселені көтергім кеп тұр, қозғағым кеп, өзімнің көзіме түсіп қалған бір мәселені. Бұл мынау алдарыңызда көріп отқан ашық тұрған сайт, медициналық сақтандыру қорының сайты. Мәмс, жаңағы бәрімізге кең не дейді, андай құлағы естімейтін, көзі көрмейтін адамдарда білетін жаңағы мәмсіміз ғой, ОСМС дейміз, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Бұл қаржыға байланған нәрсе, ақшасы жаңағы ай сайын төлеп тұру. Өзіңіз кім болсаңыз да, жұмысыңыз болсын болмасын, жаңағы жалдамалы жұмысшы болыңыз, жұмыскер болыңыз, жеке кәсіпкершілігіңіз болсын болмасын, төлеуге міндетті жаңағы мемлекеттік қорға, арнайы қорға жинайтын, және сол ортақ қордан ауру кемістіктерді орнына келтіретін, емдейтін, соған арналған халықтың, жалпы қазақстандықтардың және Қазақстанда жасап жатқан шетелдіктердің жаңағы денсаулығын орнына келтіру, көтеру, емдеу. Сол медицина ғой. Осы сайтына мен бір шолу жасағым кеп отыр. Осы қараңыздар, сайтын көріп отырсыздар. Қазақша нұсқасын ашып отырмын. Пациенттердің құқықтарын қорғау дейді. Міне құқықтарын қорғау, арнайы басып назарларыңызды аудартқым кеп отыр. Міне пациенттердің құқықтарын қорғау дейді. Медициналық көмекті қаржыландыру дейді. Жаңағы біз өзіміз жаңағы барлыққа, жалпыға міндетті төлемдер арқылы осыны қаржыландыру ғой. Денсаулық үшін ортақ жауапкершілік дейді. Ортақ жауапкершілік, яғни денсаулыққа әр адамның, дербес бір кісінің, адамның денсаулығына да, жалпы халықтың денсаулығына да бәріміз жауаптымыз. Сондықтан бұл ортақ жауапкершілік деп отыр. Және де диалог дейді, медициналық көмек көрсету дейді. Және де жаңа қайттан екінші маңызды қазір қозғап әңгіме қылатын тақырыпқа тікелей былай не дейді, шырақ тастайтын осы жарияламасы, ұраны деуге болады. Мынау медициналық сақтандыру қорының пациенттердің құқықтарын қорғау дейді. Пациент бұл қандай пациент? Бұл бөліп айтпай отыр. Жалпы бәріміз ғой, сіз, біз түрімізге қарамай, қалтамызға қарамай, әйтеуір қазақстандық азамат болсаң да, болмасаң да, әйтеуір медициналық адам ретінде, медициналық адами құқықтарың, жалпы құқық, ажыратылмас құқық, ол медициналық көмекке жүгіну құқығы, сол пациент ретінде құқығыңыз бар сіздің. Енді қараңыздар, мен ашып қазір көрсеткім келіп отқаны сізге медициналық сақтандыру дейді. Осы медициналық сақтандыру, жалпы бұндай күрделі сайттарға кірген кезде адамдар былай көз жан-жаққа аларып жүгіріп отырмай, аларып жүгіртіп алады да, сосын шамалы сайтты түсіне бастағаннан кейін былай іздей бастайды ғой, тықылдатып. Енді қараңыздар, міне ең маңызды мынау сұрақтармен және жауаптарына барады. Адам енді былайынша жалпы әдеттіліктің логикасына қарасаңыз, енді осы жақта міне сұрақтар мен жауаптарды бізге жариялап жазып қойыпты. Міне ең жиі кездесетін сұрақтар болу керек, мынау 10 шақты, 20 шақты. Енді осының үстіне тықылдатып бассаңыз, түсіріп ашсаңыз, қараңыздар. Қазақша қойылған сұраққа мынандай бір қазақша аралас түсініксіз тілмен жауап жазып қойыпты мында. Осы мемлекеттік деңгейдегі маңызы бар, мемлекеттік, жалпы мемлекет бұл стратегиялық қауіпсіздік нысанына жатады. Медициналық сақтандыру, медициналық көмекпен қамтамасыз ету халықты, адамдарды, азаматтарды. Осы сайтта міне мынандай жауап жазып қойыпты, қараңыздар. Шимайлатып, бұл не екенін бірінші менде қатты қиналам деген жоқ, мен бұл не екенін білем, бірақ бұның осындай мынандай бетте, мынандай сайтта, мынандай сұрақ, осындай күрделі мәселенің жауабын осылай умаж шимаймен араластырып жазған адам, осыған міндетті жауапты программист, сізді білмеймін енді, сіз бұны қандай мақсатта істеп отқаныңыз, жалпы
жай ғана біліктілігіңіз жетпей ма, жоқ әлде бұны жауапкершілігі осындай программисттік информатикалық мамандығы бар, қабілеті бар адам жоқ па? Осы ФОМС, медициналық сақтандыру қоры, өйстіп қараңыздар, мына программирование компьютерлік тілді қазақ тілімен араластырып жазып қойыпты бізге, жауап қып. Және де бұл бір ғана мынау сұрақтың жауабында емес, бұндай ботқа мынау жалпы кез келген сұрақты былай басып түсіріп ашсаңыз, бәрінде кездеседі. Міне қараңыздар, мынаны қалай оқиды адам. Медициналық, мен мысалға көзімді шұқып соқырғым келсе, мен мысалға басқа сайтқа барам ғой, дұрыс па? Басқа бір әрекет жасаймын. Мен медициналық көмек, ем іздеп, емге қалай, медициналық емге көмекке қалай қол жеткізе алар екенмін деп кіріп іздеп келіп отқан мынандай сайтта мынандай мен тап болып отырмын мынандайға. Осыны қараңыздар. Мынаны мен қалай оқымақ түгіл, көзіңді шұқып алатындай жеркеніштілік мынау. Мынаны мен және де бұны мен не деп айтам біледі? Бұл жай ғана қате емес, ой қате деп айтуға болмайды. Бұл немқұрайлылық және немқұрайлылықтың бір орысша сөзіне қарап, сөздікке кіріп қарайтын болсаңыз, бұл немқұрайлылықтың қылмыстық түрі. Орысша преступная халатность дейді. Міне халатность деген тіпті бұл осы арнайы дәрігерлердің әрекетсіздігінен, немқұрайлылығынан, өй қоя берші деп қараулығынан шыққан, қалыптасқан түсінік. Бұл преступная халатность, афоризм болып қалған. Бұл мыңдаған мақал мәтел, мыңдаған не дейді андай мақалалар, кітаптар, романдар жазылған бұл тақырыпта. Преступная халатность деп. Осы дәрігерлер ақ халатты не дейді, ақжандар дей ма? Солардан тараған, соларды сипаттау үшін пайда болған, солардың әрекетсіздігінен, жұмысына немқұрайлы қараулығынан, адамдарды дені сау бір аурумен келген ауруды 10 ауру, тағы 9 ауру жабыстырып жіберетін ақ халатты дәрігерлерге қатысты айтылған еді. Осы мынау жаңағы медициналық сақтандыру сайтында осындай іс-әрекетпен айналысып отыр. Мына азаматтар мен азаматшалардың экранның арғы жағында отқан. Осы қара, мен мынаны қалай түсінуім керек, мынаны мен қалай оқуым керек, маған түсіндіріп айтып бере алам екен осыған жауапты адамдар. Ең бірінші программистінен осы сайттың денсаулығына қарайтын кісілер. Мысалға кеше жағдаяттар болып жатты ғой, мысалға, мынау жаңалық болды, аурухана астаналық жүкті әйелді мәмс бойынша қарыз үшін қабылдаудан бас тартқан деп. Жүкті бикеш келіншек, ішін арқалап, ішіндегі баласы сөйтсе өліп қалған екен. Ол өліп қалған жан тапсырған баласы өзі біліп келген ау шамасында. Сондай не дейді, төтенше жағдайда қатты қиналып келген Қазақстан Республикасының азаматына осыны мәмсіңді, осы емесіңді төлемепсің деп қабылдамай қойған, өлім аузында келген келіншекті. Енді осыны мен ойлаймын, мүмкін қазақша шырылдап, қазақша сайтының жағдайына қарағанда қазақша шырылдап келген әйелді қазақшаңды түсінбейміз деп қабылдамай қойғанда болуы мүмкін деп ойлаймын. Мысалы, сіз қалай ойлайсыздар? Мысалға, мынаған қарағанда бұл ма? Бұл басқа сайттың басқа жақтарына кірсеңіз, инфографика дейді. Қараңыздар, инфографика дегеніміз сізге бір терминді ашып білетін шығарсыздар, бірақ еске түсіргенде ешқандай зиян жоқ. Бұл суретпен аралас сөздер, яғни күрделі, үлкен, ауқымды ақпаратты, мәліметті ықшамдатып, кішірейтіп, қысқартып, ең маңызды жақтарын алып, суретпен көзге тартымды, көздің жауын алатындай қылып араластырып жасалған дүние. Осы жақын неологизм емес, бұл енді жаңа сөз емес, бірақ ағылшын тілден енген сөз. Осы инфографика бөлімінде қараңыздар, мәмс тегін стоматологиялық көмекті кімдер ала алады деп, төбесін қараңыздар. Инфографиканы басқа бір өзге тілде енгізіп жүктеп қойыпты. Бұның үстіне бассаңыз қазақшасы шығады, бірақ бұны қазақша ме екен деп бүйтіп ойланып барып, артық ойланып барып қана
үстіне баспай, ойбай мына қазақшасы жоқ екен, мен бұны түсінбеймін ғой деген жаңағы ішінде бөпесі қайтыс болып кеткен жан тапсырған келіншек сияқты ойбой деп соңына осы медициналық сақтандыру қорының сайтында отырып қиналып өз тілінде ақпарат таба алмай, дұрыс жөнді ақпарат таба алмай, мынау шимай каляканы түсінбей, о бейшара келіншек сөйтіп жанын не дейді, ішін арқалап барған ғой. Сосын соған барған түрінде мынау аурухана о кісіні мәмсіңді төлемепсің, гражданка, ақшаңды төлемепсің, өткізбепсің деп қайтарып жіберген деген, енді былай не дейді, тұжырым жасасақ біз не дейді, ақиқаттың ауылынан өте қатты ұзақ кетпейтін сияқтымыз. Ол ма жақында президентіміз осы күннің үстіне күн дейді, жақында ғана арнайы өте маңызды құжатты бекітті өз қолымен, пәрменімен, орысшасы приказ, яғни бұйрық, Қазақстанның 2025 до 25 года об общенациональных приоритетах Республики Казахстан дейді. Осы яқта қараңыздар, осы приоритеттердің ішіндегі ең маңыздыларының бірі, ол міне в рамках общенационального приоритета доступная и эффективная система здравоохранения дейді. Осының ауқымында доступная и эффективна, яғни қол жетімді, баршаға қол жетімді және тиімді, эффективная, эффекті бар, яғни ойдағыдай, яғни не дейді, қалай ниеттеліп жасалған болса, осы жүйе құрастырылған болса, солай жұмыс жасау керек. Осы денсаулық сақтау жүйесі осыны жазып қойған. Және де повышение ожидаемой продолжительности жизни до 75 лет дейді. Яғни адамдардың орташа өмір ұзақтылығын қазақстандықтардың 75 жылға дейін жеткізу өте маңызды. Бұнымен келіспеуге, білмеймін, дені дұрыс адам бұнымен келіспеу мүмкін емес. Кез келген адам құптаймыз. Бұл бірінші тұңғыш президентіміз, елбасымыз шырылдап айтып келетқан нәрсе, Қазақстанды мынау заңғарға көтеру, осы дүние жүзінің, әлемнің не дейді, майталман елдері, дамыған, өте жан-жақты, өзінің аяғында нық тұратын елдер қатарына қосу мақсаты осы тәуелсіздігіміздің бірінші күнінен бастап жарияланып, сол бағытта іс-әрекеттер қажымас қайрат, талмас талаппен еңбектеніп келе жатқан тұлғалар бар. Соның қатарына мен тұңғыш президентіміз, елбасымызды және де қазіргі ізін басып келе жатқан екінші президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлында қосам. Осындай өте маңызды және де бұның орындалуы, қалай орындалатынына сәйкес еліміздің болашағы, стратегиялық қауіпсіздігі былай алақанға салынып, ортаға тартылып отыр. Осының да қараңыздан әділеттің жаңағы құқықтарды, жаңа нормативтік құқықтық құжаттарды басып шығаратын сайттың осы құжаттың қазақшасын әлі шығармаған. Міне көріп тұрсыз ба, рус деп тұр. Рус деп үстіне бассаңыз, ешқандай нұсқа шықпайды. Тек қана қазақшасы жоқ, орысшасы ғана бар. Осындай міне жағдаят. Яғни общедоступная дейді. Жаңа көрсеттім ғой сізге. Нені көрсеттім мен сізге? Доступная и эффективная дейді. Доступная для кого? Спрашивается. Егер мен қазақша, қазақ тілді тек қана қазақша сөйлейтін халық қазір аз емес, олар сонда жаңағы әйел сияқты болып тұр, әйел қатарындағы халықтар ғой, не істерін, не қоярын білмей, қиналып, не дейді, жаны шыққанша осындай осы ақпараттандыру сайттарына кіріп, мынандайға тап болып, өйстіп ішін арқалап, басын арқалап баратын жағдайға келтіріп отыр ғой сонда. Мынау жағдаят. Мен түсінбедім. Енді әділетті қоя берші, енді әділетті енді қоя беріш деуге де болмайды, бұның қазақшасы болу керек міндетті түрде. Бұл да жаңағы преступная халатность, қылмыстық немқұрайлылық. Бірақ мынау медицина тікелей адамдардың денсаулығына, денсаулық қауіпсіздігіне, өміршеңдігіне, халқымыздың демографиялық болсын, жалпы бүкіл Қазақстан көп ұлттық мемлекеттік бәріне қатысты бар. Бірақ осы қараңыздар, мына қазақша оқып, қазақша білгісі келетін, басқа тілде мүмкін біле алмайтын, басқа тілде түсінбейтін адамдарға мынандай қасақана нағылеттік жасап отыр.
мынау медициналық сақтандыру қоры. Жаңа бұны көрсеттім, инфографиканы да көрсеттім сізге, және де нормативтік базаларында да кейбір құжаттар бар. Мен жаңа жүктегенде бұны ашып өтірік болмау үшін ішін қарап ашсаңыз, басын біреуін кездестіріп қалдым. Қазақша жазып қойған, жүктеп алсаңыз қазақша емес құжат. Осындай жағдайлар бізде орын алуда. Мынау Астанадағы бір ауруханалардың бірі, аурухана ма, перзентхана ма білмеймін, енді бұны оқыған жоқ мен, бірақ мынау жалпы тақырыптың өз бәрін паш етіп түсіндіріп тұр ғой. Бас тартқан деп, медициналық мекеме халықтың өміріне, қауіпсіздігіне, денсаулығына тікелей біріншіден халық өзі міндетті, екіншіден оны зайырлы, мәдениетті, өркениетті әлемде, дүниеде жауапкершілік тартатын осы мынандай аурухана мекемелер. Солардың біреуі осыдан бас тартып отыр. Енді бізге төле ойбай неңді, ойсамасыңды, мәмсіңді төле дейді, біз төлемейміз емес. Бұл кісі енді белгілі бір себептерден жағдайы болмай қалған, екіқабат кісі, мүмкін жалғыз басты ана шығар, келешек ана. Бірінші тұңғыш бөпесін тумалы отырған әйел шығар. Мысаға, мүмкін интернет сауаттылығы жоқ шығар. Жаңағы ол да ақшамды төлеймін деп интернетке кірген болар мүмкін, бірақ мынандай жаңағы білмеймін бір сайттарға тап болып, жаңағы көп қой, Каспий банктың өзі де 30 жылдың қанша неше жылдың ішінде қазақша жақында ғана шығарып, 1-2 бетін қазақшаға аударып. Соны түсінбей, қиналып, шырылдап, құдайды жағалап, уже не дейді андай, мұршасы қалмаған кезде, зәруі, жаны шығуға жақындаған кезде, жаңағы мынау Астананың бір мекемесіне, ауруханалық медициналық мекемесіне барған боп тұр, және де осылай ол кісіні қарсы алған екен. Енді тұжырымдама, пайымдаманы өзіңіз жасай беріңіздер. Бұл жалғасуы мүмкін емес. Бұл қазақ тілге деген қазір әлемде қызығушылық, Қазақстанға мемлекет ретінде қызығушылық артып отыр. Жалпы Қазақстан елім деп ұлтына, нәсіліне, тіліне, терісінің, бетінің, түсіне, жынысына, өмірлік талғамдарына қарамастан Қазақстанға жаны ашитын дені дұрыс адам осы мәселелерді қозғау керек. Өйткені біз жаңағы тұңғыш президентіміз, елбасымыз қойған мақсат, ол заңғар мақсат, ол ұлы мақсат. Ол ұлы мақсатқа жету үшін біз күнді түнді жұмыс істеу керекпіз, еңбектену керекпіз. Бірақ өкінішке орай біздің денсаулығымызды қадағалайтын, денсаулығымызды салауатты, саламатты өмір салтын насихаттайтын жауапты мекемелер, қараңыздар, мынандай бізге сыйлық жасап отыр. Мынау сияқты көзіңді шығып алатындай, көзіңді ағытып жіберетіндей, мына жауабы сұрақтарына. Жаңағы инфографика сияқты. Осының бәрін мен қылмыстық, немқұрайлылық деп білем, таным, преступная халатность орысшасы. Жаңа айттым, тағы да қайталап кетем, бұл жаңағы дәрігерлердің қисыққолдығынан, немқұрайлылығынан, анау берген гиппократтық несі бар ғой, олардың беретін, не дейді, сөз дей ма, қалай айтады, клятва Гиппократа дейді орысша. Ант ішеді дәрігерлер. Солардың көбісі емес еді, талмай, қажымай, тіпті анау тау асып, жер асып, адамдардың өмірін сақтап қалам деп жан-жақ орган әкелетін, андай орган өз ақшасына сатып алып келетін, өз өмірін, өз жанын аурулардың, пациенттердің жолында пида ететін дәрігерлер бар. Оларға тигізбейміз. Бірақ жалпы мынандай жағдаяттар бұл жалпы дәрігер қауымдастығына, медициналық қауымдастықтың атына, абыройына кір келтіретін мыналар. Мынандай болмау керек, мынаны жөндеу керек. Және де бірінші тергеу болу керек. Бұның неге неліктендігі мынаның, асты үстін, не дейді, ішін сыртын біліп танып, неге екен осы сайтты жасап отқан, сайтқа осы ақпаратты құйып толтырып отқан адамнан бастау керек. Соны сұрақ қой, мен жалпы өзіне
бетпе бет емес, осы бейнем арқылы сұрақ қоямын мен сізге. Кім білейін, қызсыз ба ұлсыз ба, ол маңызды емес. Біз зайырлы жынысқа қарай бөлінбейтін, зайырлы бүкіл мемлекеттің, адамзаттың 2000, 3000, 5000 жылда жеткен өркениеттік жетістіктерін қабылдайтын, соны біз туғып, ұран қып көтеріп отқан елміз біз. Елбасымыздан бастап мақсат қойып отқан. Өркениетті боламыз, дамыған боламыз, байимыз, өсеміз, өнеміз деп. Бірақ мынау не екенін мен, бұл саботаж. Мынау саботаж. Саботаж и және преступная халатность.